Сәлеметсіздер ме? Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен финики в шоколаде жасайтын боламыз. Бізге керек ингредиенттер: королевские финики. Бұл құрманың сапасы жақсы және ірі болып келеді. Ақ шоколад, молочный шоколад. Құрманың ішіне салғанға кез келген жаңғақ түрлері. Миндаль. Мен миндаль қабығын тазартып, кептіріп алдым, және грек жаңағы. Құрманың бетін әсемдегенге үгітілген фисташка мен сублимированная малина. Және шоколадты темперировать еткенге пирометр керек. Алдымен құрманы салқын сумен 1-2 қайтара жуып аламыз. Сүлгінің үстіне салфетка төсеп, құрмаларды кептіреміз. Егер құрма толығымен кеппесе, салфеткамен бір-бірлеп сүртіп шығамыз. Енді құрманың бір жағын пышақпен кесіп, ішіндегі сүйегін алып тастаймыз. Тазаланған құрманың ішіне жаңғақтарды саламыз. Сіз үйіңізде бар кез келген жаңғақты салсаңыз болады. Негізінде финики в шоколаденің ішіне кешью және пекан жаңғақтарын салса, дәмі тіпті жақсы болады. Құрманың ішін жаңғақпен толтырдық, енді шоколадты темперировать ететін боламыз. Ыдысқа шоколадты өлшеп саламыз. Және одан 25%-ын бөлек ыдысқа алып қоямыз. Мен 200 грамм шоколад салып, оның 50 граммын алып қойдым. Енді шоколадты паровая баняда 45 градусқа дейін ерітеміз. Шоколад 45 градусқа дейін еріді. Енді үстіне жаңағы алып қойған 50 грамм шоколадты салып, жақсылап араластырып, шоколадтың температурасын 30-31 градусқа дейін түсіреміз. Бұл кезде барлық шоколад еріп үлгеру керек. Молочный шоколадтың рабочая температурасы 30-31 градус. Шоколад түгелдей еріді. Енді температурасын тексеріп көрейік. Көріп тұрғандарыңыздай, шоколадтың температурасы 31 градусқа дейін түсті. Енді құрмаларды шоколадқа матырып, үстін әсемдейміз. Мен шоколадқа құрманың бір жағын ғана матырдым. Сіздер толықтай матырсаңыздар болады. Ол үшін бізге шпажка керек болады.
Ақ шоколадты да тура солай 45 градусқа дейін ерітіп, үстіне 25% шоколадты салып араластырамыз. Ақ шоколадтың температурасын 28 градусқа дейін түсіреміз. Себебі ақ шоколад пен молочный шоколадтың консистенциясы әртүрлі. Молочный шоколадтың рабочая температурасы 30-31 градус болса, ақ шоколадтың рабочая температурасы 28-29 градус. Шоколадқа ұнатылған құрмаларымыз дайын. Менің ойымша өте әдемі шыққан. Ортасын кесіп көрейік. Бұл финики в шоколадені жақыныңызға сыйлық ретінде берсеңіз болады. Басқа да рецептерді жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп қойыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар.